13. БАП. АКИКИЙ ШАТЛЫК Құдағының пәрзентілер реп айсаға вәкіл болып, репнің рәйімділікі білен мері шапқытыны инсанларға намайын қылышқа чақырылған. Мәсі самави атының ақиқи пәзілетіні назыл қылғаны дек, бізмі мәсінің ақиқытыны меғри мабитіне текімі тонып етмеген кішілерге намайын қылышымыз лазым. Әйса самави атыға сән мені дүнияға әветкеніңдек мәмі ұларыны дүнияға әветтім? Юанна 17-18 Мән ұларда сән мәнді болғачқа бұ дүнияның адемліри сәнің мені әветкенігімні біліду. Юанна 17 -23 русул Паулус илгери shagiртlaргa силер өзеңлар барлык адамдар билип уларда тонулган 3 3 үчүнчү бап ба худаның барлык парзентлери унing bu дuнyoгa беткени мaктuбиdур эгер биз реп эсаның избасарlardan болсак u бизни аdaмlaрimиzгa кәнтлерімізге айлылерімізге қошнылырымызға вә мәлілікімізге мәктіп қылып әвет үді. Әйсі қалбімізді тұрып, өзіні тонымыған кісілерінің қалбіге сөзлешке тәшіна. Бәлкім олар инчіліні оқып бақмыған, яғы инчіліні әқиқатларының өз қалбіге сөзліген ауазыны аңылмыған болыш. Құданың іш-ізлердің оның мері мағбетіні көрелмеген болышы мүмкін. Әмма біз әқиқи түрде әзірті әйсаға вәкілі қылсақ, башқылар құданың гүзәл ақлақының ұжытымызға үйошыңған қысызіп тәсірілінші әмді құданы сүйіп, қызметі де болышы мүмкін. Құдаға ішенгенлер, әтқатшылар жәннат, елді ки нұрлып, майық бұлып, рәп әйсадын чақынған нұрны бұл дүнияға чачыды. Уларның аяты білен бәзілеті, Башқыларға рәп әйса вә оның чақырықыны. Хақиқи назыл қылыр. Біз рәп әйсаға вәкілік қылғанымызда, башқыларға оның қызметі де бұл үшіне шәрәплік іш ікенлігіне намайын қылышымыз. Әмілетті рәп қызметіне қылыш нағайды шәрәплік Дайым вәйсапла үрудыған. Давахұр. Қамкин. Шенгүшілер башқыларға худаның Вә мәсенің аятын тоғрыста қата түшенче беріп, кісілеріні худа өз пәнділінің шат құрам, бәқтілік болушыны қалмайды деген түшенчеге келтіріп қойды. Әмі бұл худаға төхмет шафлап, худаға әқиқетке қарш тұрғанлық. Шайтан худаның перзентлеріні ғуман білән, бәқтсізлікке башлығының наайты қошал болды. О, бізнің худаға шәммей, оның бізні құтқазу алғычы бән құтқазу үшіне қалайдыған шек қылғына, шек Худа құда радиске қылған іш үшін зиянлық деп ойлышымызне арзу қылыды. Шайтаның қысыметі құданы рәсімсіз соғаққан, рәімсіз қылып көрстуді. О, мәсінің рәімділ маэтіні бұрмылап, Адемнің kө'ngлida құдағы qarata ясалма пiкр пaydo бo'ldi naзrimiздa хuдаniң aqiqatdiн өziнiң сата iyяпig og'dirdi бизning хudаdin gumonmizni ham аg'iiшhimizni қылынған qilingаn тaхмет sшайтан дайым әр ar xiл қолынып, qоунib iхlасмеn kиshiлерniң hayotini башлап, баshlab bu аркылы башкаларга ihенгuлернiң аyятiнiң башqa кенлікене жакарлаш вә оларні бұ олды ә, тезілештіріп рәқлаш тұрыш тұр. Шоңлақа деңға қарыта мұшындақ бір тәрәпліе қарышы бар шеңгічіләр шекүзіліпсіге шайтаның бір шақтылықні сақтылықні қоғұдайдыған божан ішілер тұр. Аят карбыныда тіп барған нұрғын кісілер өзініңқата қылған вә көңілісолған ішларіне ойлап өтіп өзіні үмітсілініп, патқанына қатып қорды. М радисіне сундырып алды. Бұның типік мысалы сүптіде төwendікі ақиқі ақвалды диққаттарға сунум. Бұл ақвал мен yavruq баддікі чығымда мушу ішін арны өткізген бір аял маңа бір парча хат қылып жазып, көңілдің наайты айты паракенді келдігіне медетке шу ханымның хитеде окган киhиси мен түшімде өземнің бир багда бабан сүпет кісінің кишнң айылынып пни көрдім. чу чағда мен рңг араң үзіп, үзүп шерен ширин эхтиден отқанымда мен билан бірге манган элиха ханым маңа. өзңнң лды көрaмсiз тикенlarniңg chыqish yo'lini тосп көрістіп, чексіз әсіретленді. Чүнкі о ғаным түз елда, ел басшылыққа маңмай, әксіце янтақ тікен үстіде мен вататты. А, шүнче көркен бағыны, мұшындақ чаққан тікенлерінің қаплығыны әпсізіні деді. О ғаным, ел болса, тікенлеріні халы құйын, болмаса олар сізіні чақыду қаласы. Әтіргілеріні, пияз гүлеріні вән

өсінесіге толған назакеттілік күлерде өмір мұсапысыңызға тірілуға мұ? Хош иди, сізіне мәст қылмыға мұ? Сіз неме үтшін аятыңызды ке барлық хұшпырақ вә шерін тәмлердің ләзәт еліп, еш ішіңізіне шатламайсыз. Хақ тікен білен янтақ бәдінлері қыяра яра қылуды қаласы. Навада сіз мәқсіз тікенлеріне еғіп, оны башқаларға бәрсіңіз, Бұл құданың пәзілеті мен менсігенлік сүйенлік, шындақылы башқыларының дағда майатының еліға тосақ қойғанлық емес мұ? Алды ұнтылып кеткен көңілсілеріне дайым әсіліп, елгірке қаталық вән мәңіліп елетінліңізіні қайта-қайта тәкірарлаш бір қыл наданлық. Бұлар пәкәт қалбіміздікі өтмәлікіні бітшілдетіп, өмітіңізге ем қылуды. Радісіне сұндырғанлың қалбіне зұлмет макан тұтуды

қайтадан жақынлашқанымыздың чоңқур пікірі әлелі. Худа біздің өз жиныға көтерілуіміз үшін, құтқазушымыз ішінде иман билан мұқаддас сынақларға бердашлық беріп, оның адалет либісіға орнышып алғанымызды әсілеп тұрушымызды қалайды. Біздің Худаның мейір-мұхаббатын гуман қылып, вәдісіге шек келтіргеніміз Худаны мәнмәсімей, оның мұқаддас рухына азар бергеніміз. Бұл ғудей пәрзент отыға күйіп, сүйде, еқіп, оларынан қадырден бәқтілік тұрмыш үшін жан күдірге жүрген ата-ана ғымыдың беғал ақылсыз пәрзентінің тәніге үшірған декла біреш. Ойлап біқын, пәрзент анысыға үкті құпып, анысы ғудей өзі үшін яман кеп қылған дек, бір немесіні бұз веткен иныккы перзент бүткүл аяты өзүнүң баxтыгa атыган мерiбан ананың мәбетіге шек қылса, ана халби чокум пара паря болоду ар кандак ата ана болгучи оқшаш. самавий атымыз бизни шу кaдар сүйдүки мәңгілік аятка eришсин деп ө'зүнүng игана o'g'лini тaqdim қылды. эгер біз унуn мер мәбетіге ишенбесек самавий атымыз кандак теsратта болар Русул Паулус өз ұғылын аймай, оны әміміз үшін құрбан болышға әветкен құда барлықны бізге бәделсіз тағылым қылыды емес мұ? Римліқлар 8-32 Шындақты мұ нұрғын адамларының ішчедін чықармығыны білен ішчеді. Құда бұны мен үшін қылғыны ек. Бұ башқаларыны сүйген тағдырды мұ, мейіні сүйісін атайын, дәватқанлығы әмелетеден чықып тұрды. Күман иманының қачырар. шуңа, еңімізде пайда болған бұндақ болмағыл хаялар ойымызды зиянға ұшырды. Шәк билан қылған әрбір иғи сөзіміз шайтанның сынақларын башлап келіп, иманымызды сұсластырды. Әтрапымызда қызметімізді қылып атқан болса, көңілі азарып бізден ирақлашты. Шуңа шайтанның үзіт ұшырғанда, ақ болып, шайтанның сәніміге дәсілмеңіз дейміз лазым навада біз өзімізді еркектендірген мәселелеріне ем пиваста тәсілім айтқан оныңға бір бірлеп сөзлеп берішіміз керек у алда бу халбимизни гуман ва суоллар билан толдурди гуман тусини алған сўҳбат фақат ўзингизга зиён етказиб қолмасдин гоя мунбат итизга түшкен бір дәні теріққа оқшаш, башқыларының қалбі де бұғылып, яман сүпетлік мейуә берді. Кейін пұшайман қылған білән бекар, чүнкі өз вақтыда қылған сөзіңіздің тәсіріне асанлықыша еқатқын болмайды. Бәлкім, сіз сөзіңіздің әксіше шайтанның сынықы вә қапқынырдың құтылып шықаралар сіз. Бірақ сөзіңізден тәсірленгенлер, сіз оларға бишарет қылған шектің құтылышыны натайын шуңлашқа біз әр уақыт кәлімізді сәгік тұтып басқаларының ройын орғытып мәңгілік аят бұғышлайдыған сөздерді қылышымыз лазым. Пәршілер әр уақыт біздің бұл дүниеге самадығы жаратқышы Рәбіміз тоқырлы қандақ тоқлат беріп атқанымызды көңіл қойып тыңшайды. Шуңа біздің ой сөхбет әс ядымыз мәңгілік үкімінен Құданың алдыда тұрып, біз үстін дұа қылып атқан Рәб Айса үсіде болушы лазым. Тосылар ара йығыылғанда іздіп бал тамса досылырымыздықытымы рэп айсаға тоғырылынды. әр бір ейсан затының өзіге түшілік ғам ғайықысы тұрмыш әлемчиіліке деке қайғыла болуды. Бәзді әм еғыр сынақларға д келіп қалды. Шундақ чағыларда бесімға түшкен күнне өземге оқша тәбі еті кәптік инсан затыға сөзіләп Мейхірбан қаяшымыз, құдағы елтіза қылышымыз. Шоның білен бізге башқыларға шек сөзілерінің қылмасылықыз. Рады тіклішіміз лазым. Әгер біздің сөзілеріміз үміт бар, қияп рух болса, башқыларының аят мұсабістіке нұр болып, ұларыны істықпалыны еұрталаймыз. Шайтан әр бірімізіне қатал ішіға Нуын жаәсіра дәмларму күшілік алдырықа тақабыл тұралмай рәзіл күшілер білен болған мәнпәт күршіде өзіні жоқытып қойймақты. Біз сооқым бұндақ кісілернің жүрітіне жоқтып қойышыға қарап тұрмай Үмітке толған ижавес сөзідіріміз білән уларны жәннетке ліңған бұ сеппәрлеріне дауаммыштырқа иламландурушііз керек. Шұндақлап рэп әйсаның нуру бізден әтырапқа жеілды hech qaysimiz o'zimiz uchun yashamaymiz rimliqlar o'n to'rt yetti biz ayatimizning boshqalarga qandaq ta'sir әргіз hargiz bilmaymiz balkim ayatimiz boshqalarga болып, bo'lib қалбіне qalbini malhamlashi va yoki kishilarni umidsizlikka boshlab rabdin haqiqatdan yuz urisni o'zgurishi mumkin nur'un kishlarning idisida rab asoning ayoti va xarakteri to'g'risida сүрлүк қол ham сүрүн тaлет деген хата қараш болып, бүткүл итқа сааси бухыл карашның карар күләңгісі урдi baзi кишилер дайым инжiлда aйсанын көп yашh төккөнлii xtirjamи күлүмсүргени тaminlенген бизниңg ниjoткoрибиз мо қайғы асретке толған көп укубетке учураган адам оның өмірі өзүнү ұнтып өзүнү insonlarnin аjizliккa аташ bilan өткен аят азап укубетке толган болсунму aзелден үмүип ишенини окотмуган дешуду оның онуңдун аты көп жапа мушаккатке толган болсунму Әмма оның ашы ыллык мурубан шеридин аманлык нурлурга чыкып разиге кайгу оруниш көлөңгисини көрөлмаган онуң калби аятлык булуку болып мaйли каерге бармусун нимиш кылмусун дайым башкаларга шат бахт қылыш етіп қалбіні аманлық білен соғыратты. Нижаткарымыз ердікі чығыда астайдыл сәмімі болып, әргіз итсиасыз іс әмәсіді. Шуға оның избасарлары худди рәп әсадек пак дианек толғанда, оларының енек, мақтанчақ, қопал, күлкілік, тәбейті еқіліп, кішілік майаты, чоқым мұстеккем, раде вә чонқұр мәсіләтчанлыққа егі болды. Вәлінгі бұның білен әргіз мәсікке әгешкенлердің тұрмышы қошарлық жілбесіні жоқтып, шаттықыны чекілімісіге ұшырайдыған, әм құрсәнлікіні ұшырдыған іш жоқ. Бәлкі рәпке болған итқат, үзілмей аққан дәрә сүйдек, оларының тұрмышыны амалық білән соғырды. Рәп дүнияға, инсанларға мұлазымет қылыш үшін келген. Әгер оның мейірі мәбетінің қалбімізді орын алған болса, біз соқым оның нәмін үстінің үлге алалаймыз. Егер біз басқаларының бізге қылған соғақ мәмілесіне, өрмесізлікіне ойлапла ұлтырсақ, ұларыны рәп әйса бізнің сөйкетек сөйелмейміз. Навада біз әр вақыт мәсенің бізге қандақ мәбет көрсеткенлікіне, есташылық қылғанықын әсілісек, оның мәбетіні қалбімізді әқіп чықып, кісілерінің кәмчілікіне көргінімізге асанлықча шықылмайды. Біз birbirimizin kemçilikini körgen tağdırdı mı, özüne kadırlaşıp, örmesilişişip yetişimiz. Bunun için her birimiz, akavur, menmençi, mücazimizin Taşla küçük bir il, kemter buluşumuz. Başkalarının hatalıkını körgen de sevriçen bulup, onlara mülayimlik bile muamele kılışımız gerek. Şundan tar şahsiyetçi, Nezlikimizin oranını kem kursak, mert karakter igelleydi. Davud Peygamber, пәрвадигарға тайынып тырышып яқшылық қыл бу зымынға мәкәнлішіп қатыржам яша зәбір 37.3. жеті үч шуңа әміміз пәрвадигарға тайынайлы әркімнің өзіге түсілік тұрмыш алакетшілігідегі ғам әндішісі болуды шуңа адетте өз ара көрішіп қалғанда әркім өзінің ғіміні сөзлешке аранла тұрды бәзіде сөбітіміз

торлап құлаға, құдағы болған құрсәнікіне сұзылаш тұрды дәл мұшы кічік көңілсіліклер олардың көңіліге ғазап нәпірет ауырныш вә бейарамдық қачылап қадыр құдағаның жолыдан тездірді ойлап бақайлы мұшындақ қорлық, тазғақлық бізге немімі нәп берер Немі үшін құдаға шәк келтіріп оның үмітін жерде қоймыз ең яхшы достымыз мәңгілік қаяшыларымыз Исадан басқа яна әрісте барлық мұқаддас шайлар мо біздің бақыт садатымызға көңіл білді. Шуға әргіз тұрмышының бесімі күнділік ітіажымыз вәжидин ғамға отырып петіп кетмейді. Навада біз ғамғайға шонча ірісмен болсақ, біз ғамғайғыдан исан жазман деп ілді. Иш чоқым жазман деп ілді. Шуға өзіміз ғам кесіліп, қиыншылығымызға Иәк мақмұ болмайдыған құрық қиялыны рет қылайлы, қиялларға петіп кетмейлі. Бәзде ішіміз оңызылыққа қарап дүзіленгенде, Әргіз өзімізінің жоқтып қоймай, қадыр жәм кепиатта ішілеріні құдаға тапшырып, оныңдың әқыл парасет, қабілет, тілісек, құда бізге қиын өткелдің өтудіған күч қ� Брақ, bunun үшін біз тоқым бүтін зиініміз билан хизметші жақсы ішлішимиз керек. Чүнкі айна чағда рап айса бізге ярдәм қылышны айда қылғанда, һәркіз һич қандақ іш билан қорыңыз болмай, лағайлап йуруң яки вама пиш ахрмағат деп олтурмаң деген емес. Чуңа һәр қандақ ішни рап етәкчилигиде зин қойып ішлесек, нәтиҗеде отығулық болусу, яки мағылып болсын, бұлар маңыз мұйым емес. Маңыз сіз бұл нәтижені шатлық ішінде қабыл қалаңыз. Құда өз халқының қидығусыз азап оқып ішінде, ғам-қайғыға, нәзербент болып отырушыны рада қылмыған, Амма ол бізге hiç яғылыма яғлыма сөздерін қылып: "Асрмаңдар, маңа жолдарыңдарда hiç қаңда қатер жоқ" деген алдымызда әр қыл мүшкіл сынақ вә хауіп қатар барлықын ені қайтқан о өз бәді, бәдін бәнділерге мұнаққа толған күнақтылық болған бұ рәзіл дүниадың еліп кетісіне пілалымыған әмі о қалқыға нағайты шәншілік мәңгілік панақыны көрістіп бәрген әйса бұртылыр үшін дуа қылып мен оларыны бұ дүниадың әмес бәлкі шайтан не етіләймен, шайтандың сақылышын құдадың тіләймен, деген. Юанна 17-15 Әм бұртылырға, бұ дүниада әрзиетлеріне тарсылар. Әмма ғайрәтлік болыңылар. Чүнкі мен бұ дүния үстудің ғалып келдім. Юанна 16-33 деген. Әйса зәйтін тұғы бұртылырға. Құда иман келтіріш құсусыда қымметлік тәлімлерінің берген bu ta'lim asrlardan buyan muhislarni ilamlandirib keldi shuningdek бүгінкі күнде бізге zor мәдәт, harаmliк besladi nijotкorimiz көкте әркім parvаз қылып, хuданын 'амкорлукунi шох шоқ білен алемге аткан 'амсiз ак кушкани көртүп турiп уларга каалар улар термайду ормайду осул ig'ыb амбарларда сакламайду Шындақтымы әрістікі атаңылар ұларының ағылыдың қавар алыды. Селер аңшы ұшар қанатылардың көп қадыр кім әттілік әмесі мұ, мәтті алып тә жегірмалды. Барлық мөз жүттілатларыны, пәрвіш қылыш қылған, ұда алық қаныларыны кәң еіп, барлық жан-жануарларыны ете ажыны қандырды. Асмандық ұшар құш әрә ұуда емектлілеріне әрір жанлықының ауызыға селіп қоймысымы, әмма уларның әжетіні алдын таярлап қойды. Ашу чар қанатлар құдазымынға четіп берген данлық зірайәтлеріне теп келіп тепип келіп тұрмышыны қаәм Ем Йә қаәшәклііне ясап ясапп канал айты. Шұндақла өзінің чаңдақ нақсібін яңырақ нақшылары білә қам құзіні құда көйгіге

ичилса әдісі тозудыған ашу адді гүлдерге шүнче әшәмет ата қылған ерде өз сүртіде яратқан өзге оқшаштырып яратқан бізлерге чары қамқорлық қылмай қалар ма худа өз перзентлерінің аман ісен, шатқұрам, құрам бахт ва итаатчан болушна қалайды Әйса сілерге аманлық қылдырмен. өз амалықыңды сілерге тағдым қылымаң менің тағдым қылғаным бұл дүниедегі кісілердің сілерге бәргеніму му оқшамайды. Көңіліңізді бәрам қылмаңдар, қорқмаңлар бұларды сілерге хошалықымға мәссер болыңдар ва хошалықымды толып ташсын деп айттым. Юанна 14:27 15-11 деген. Шәқси мұдағыны көзіліп, мәсіліетіміз білен, ерішкен шатлық орныға бармай, түндек тарқылып кетет. Бу шатлық өтіп кеткен аман адамды жалғыздық әсер етті. Бірақ Худаға қылған қызметті حақиқи хурсанддық ва абиди шатлық болды. Раб мусыптардың таңна сапырға атланып, нишансыз ғайып болушы, hayat мусафисте тоюқсыз ва резбиге ұçıрап, үмітсіздік ішінде әсерет 치кішін үміт қылмайды. Біз бұл әлемдегі ойын тамашадан бәрман боламысақ мо әмма қалбіміз әріштікі мәңгілік бәқіттін құрсәнлік кеге түшіміді әтті мұшы дүниады мо құдағы шәңсі үшілер өз ой қиялырыны рәп әйса білен бірге бәхрман болыштек шатлыққа еге болып оның мейірі мабітінің шанлық нұры білен жарбан қылуды рәп оларға мәңгі әмірі қылған арамлыққа әріштіруді аятымыздекі әр бір қадам

бұрын бізге қандай қарамлық бұйырғанлығы рәзіл шайтанның үкімранлығынан қандай құтылдырып шыққанлығын естімізде мәкәм сақлашымыз лазым шықылып құданың бізге көрсеткен мәрі шапқытын яғни әсіретлік көзімізден тарамылған яшыларыны қандақ сүртіп бір әзілікке қалбімізіне қандақ мәлемілігенлікі ғам әндішілерінің орныға қандақ зор үлтіпатларыны ата қылғанлықы вә итиязымыздың қандақ чыкыпватканлыкыны дайым эслеп турушубыз керек. Шундыла біздің жүртіміз ишип, hayat мусафыбыз оңушлук тапа Қиямет Қиямат қайым болуштан илгири зор қиынчылықтарға дуч келді халқымыз бізге наайт анық. Өткен аятымыз ласлап келгісіге назар ташлығымызда Парвадигарның бізге мәдәткар, Парвадигарның күні етіп келгенде, оның күч-құдіреті аян болар деп италаймыз біз ұшырдыған сынақлар әргіз біздің пәрдашлық біріш ықтырамызден ішіп кетмейді шуңа нәділі болмайлы өз бұрчымызны ада қылып қызметлерімізіне чамызның етішіше тірішіп ішлішіміз вә әр қандақ мойыт әр қандақ шарайытта құданың бізге екін үкенлікіні мүшкіл үстіден ғалып келдіған күйч құдірет вә жасарет ата қылдығанлықыға ішін керек ене ұзын өтмей jannat udiki hislasman muxlislarning qadam tashrif qilishi uchun uchuno ikki ming olamning tanssiz xahani ularning bo'laq suydik suzuk musiqa sadasida yiqimli ovozi bilan hey otam ma'riatliga chumganlar kelinglar dunyo ofridida bo'lgandan beri sizlar uchun tayyorlangan saltanatni topshirib bilinglar matt 34 деп мөмілеріні шақырды. Шу қаралді нежатлыққа ершкішілер, әзірті әйса оларға тәрілап қойған бешке қаршы елінді. Бәс ұқылас, жазаны құр, напек буддислар рет қылынды. Оларға худаның мәріпетті білен шайтан үстінің ғалып келіп, қамыл характер етілдірген әмірі болды адамны гунахка үндейдиган барлык напак ниятлар Раб Исанын кымматлык кыны билан уюлду. Хам Рабнын куяш нуруда ялтырак ренги рухсарга чөмөдү. Рабнын мусаб образдын парлык нур юзеки сахта гүзөлүкне яйды. Шунда кылып нижатлык тапкычлар Рабнын адалет либасы билан пакленип, периштелер билан бирге аппақ тәқт алды да абырой вә оқуқ ортақ бәхір алды. Хәр бір nicәт тапқычы бір самави мәкән тәйәр. Инсан аяты бәділігі тәпіне дүнияға ешкеннің немә пайдысы, оның айаты қайтырвалғыдек ене немісі бар, мәтта 16-26-де. Кәркә, біз бұ дүнияда намрат болсақ мұ, әмма біз әқиқи зәт абырой бұ дүниадың тепілмайды. Нежатлық орныға пүркініп реп қызметіге шын ұқылас бағылған кіші на қадірлік қадірлек тұр. Шоңылышқа құдағаның еңіда қызмет қылу Бірәр пәріштілер бірер инсанның нежатлық тапқыныны көрсе, оның үшін тән -тәні қылып ғалбі нақшысыны яңыр тұр.